Екі күндік жұмыс сапармен өңірімізге Ресей Федерациясы көршілес Түмен облысынан бизнес қауымдастық өкілдері келді. Меймандар облыс әкімі Ерік Сұлтановтың қабылдауында болды. Кездесуде өңір жетекшісі түмендіктердің ұсынысын тыңдап, сенімді әріптестік болуға шақырды. Және Қазақстанда инвесторларға қолайлы жағдайдың жасалып жатқандығын айтты. Бүгінде қазақ елінде кәсіпкерлер мен инвесторлар үшін қолайлы климат жасалған. Мұны ресейліктер білет. Осы күні төмендіктер солтүстік қазақстандықтармен екі жаққа да тиімді бір қатар іскерлік байланыс орнатты. Атап айтсақ, көршілеріміз өңіріміздегі Петропавл құбыр зауыты, көп салалы қондырғылар зауыты және Мол Продукт жауапкершілік шектеулі серіктестігімен тығыз жұмыс жасайды. Қазақстанда, значит, стимулы для развития предпринимательства. Елімізде кәсіпкерлік нысандарын бей-берекетсіз тексере бермейді. Мемлекет қайта кәсіпкерлікті дамыту үшін түрлі ынталандыру тетіктерін қолданып жатыр. Бұл жайлы толығырақ мәліметті даму қорынан біле аласыздар. Мысалы, ауылды жерде бизнесті ашу не дамыту үшін несиені 10 жылға дейін рәсімдеуге болады. Оның жылдық сыйақы мөлшерлемесі 4%, қалған 85% кепілдікті мемлекет ұсынады. Осы ретте төмендіктер облыс әкіміне құрылыс, ауыл шаруашылығы, сауда-саттық саласында әріптестік орнатуға ниетті екендіктерін жеткізді. Біреуі металл қаңқаларынан нысан тұрғызса, өзгелері балалар ойыншығын, тұрмыстық заттарды шығарумен айналысады. Действительно видно, что вы ждете инвесторов и очень много делаете, чтобы здесь у вас были хорошие доступные условия. И сегодня о том, что вы говорили, вот в связи с этими валютными скачками, для нас рынок Казахстана стал очень интересен. Я думаю, что вы найдете нишу для применения своей предпринимательской активности. Это очень важно. Өңірге түменен 15 бизнесмен келді. Олар елімізден тұрақты тұтынушыларын тапқысы келеді. Тауарымызды өткіземіз, сізден шикізат сатып аламыз дейді. Мы можем для Казахстана предложить. Біздің кәсіпорын шошқа, мүйізді ірі қара мал етінен түрлі өнім, жартылай фабрикаттар әзірлейді. Тап қазір бізде ірі қараның еті тапшы, сондықтан импорттық тауарды аламыз. Еліңізден сенімді серіктес тапсақ, ай сайын 100 тонна таза ет сатып алатын боламыз. Сонымен қатар көтерме, бөлшектеп сату орындарының қожайындарымен кездесіп, оларға өз өнімдерімізді ұсынамыз. Көршілес елдің бизнес қауымдастығы өкілдері екі күндік жұмыс сапары барысында өңіріміздің бірнеше кәсіпорнын араламақшы. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.